министрліктердің тапсырмасы бойынша отандық it компаниясы әзірлеген ашық қосымшасына павлодар өңірінің нысандары да қосылуда аталған игілікті пайдалануға ниет білдіріп отырған кәсіпкерлер тізімі толығып келеді осыдан бір апта бұрын басталған жобаға тіркелген объектілердің саны бұл күні оннан асты карантинде айтарлықта есенгіреген бизнестің қызметін қайта қалпына келтіруге көмектесетін ашық қосымшасы өңірде кезең кезеңімен жүзеге асуда ол бизнес объектілеріне шектеу шараларына қарамастан тіпті локдаун жағдайында да жұмыс істеуге мүмкіндік берет. 14 төртінші сәуірден бастап кинотеатрлар мен қоғамдық тамақтану объектілері ал ертеңнен бастап облысаралық және қалалық тасымалдау жүйесі бильярд клубтары тәрізді бизнес объектілері аталған қызметті пайдаланбақ сондай ақ караоке мен банкет залдары да 5 бесінші мамырдан бастап осы қатардан табылады бұл күні облыс бойынша он екі бизнес нысаны ашыққа қосылды получили дополнительно бизнестің қосымша алты бағыты алынды оған компьютерлік клубтар спа салондар мен сауналар монша кірет. бұл алдағы уақытта барлық бизнес субъектілері оса ашық жобасын пайдаланатын болады осы бағдарламаға бәрі тіркелген кезде қауіпсіздік жағдайы орнайды бизнестің жеті нысаны ашық жобасымен пилоттық режимде жұмыс істеп жатыр ешқандай шағым түскен жоқ. ашық қосымшасы кәсіпкерлерге тегін беріледі тек атамекен палатасына өтінім берсе болғана qr кодын алып қауіпсіздігін гүлденуін қамтамасыз гүлсара юрий белевский